Татарстанның эшлекле хезмәттәшләрен үзебездә кабул итү безнең өчен бик зур дәрәҗә. Әлеге очрашу сезгә яңа эшлекле элемтәләр урнаштырырга, республиканың элемтәләрен киңәйтүгә һәм аның икътисадын ныгытуга ярдәм итәчәк дип ышанып калабыз. Әхирәтеге махсус икътисади зонасы турында сөйләп китәргә һәм презентацияны тәкъдим итәргә. Безнең зона резиденттары арасында әйләнеп торучы дөнья һәм шулай ук чит ил брендлары бар. Без актив рәвештә халыкара эшчәнлек алып барабыз, Россия күләмендә һәм башка илләрдә инвесторлар эзлибез. Шуңа күрә бүген Татарстан партнерларына Алабуганың мөмкинлекләрен тәкъдим итү безнең өчен зур дәрәҗә. Алабу махсус икътисади зонасы Мәскәүдән 1000 чакрым ераклыкта Яршалы һәм Алабуга шәһәрләренең Ярк туды, Кама индустриаль кластерының үзәгендә урнашкан. Өч ел рәттән Татарстан Республикасы инвестицион яктан җәлеп итү рейтингта Россиянең иң яхшы регионы булып санала. Алабуганың өстенлеге булып, Россиянең иң эре сәнәгать үзәкләренең берсендә урнашуы, югары үсеш алган сәнәгать инфраструктурасы, шулай ук салым һәм таможня ташламалары санала. Алабуга махсус икътисади зонасы резиденттары жер, милек һәм транспорт салымларын түләүдән 10 елга азат ителәләр. Табышка салым 5 ел буенча беренче табыш алган көннән башлап 2%-ка кадәр киметелгән, алдагы 5 елда куйган акча 7% тәшкил итә. Чагыштыру өчен Россиядә табышка салым 20% тәшкил итә. Алабуга ирекле таможня зонасы режимы эшли. Махсус икътисади зонасы территориясына чит илләрдән җиһазлар, вакытында өстәмә кыйммәткә салым һәм читтән кертү таможня пошлинасы салынмый. Иң мөһим таләп җиһазлар махсус икътисади зонасының чыгарга тиеш түгел, югайсә җиһазларның иясе кертү таможня пошлинасын һәм өстәмә кыйммәткә салымны түләргә тиеш була. Алабуганың өстенлеге дөнья күләм дәрәҗәдәге сәнәгать инфраструктурасы. Насус икътисади зонасынан 11 ел эшләү дәвамында аңа 9 миллиардка якын акча кертелде. Бүгенге көндә 20 квадрат километр мәйданында эре җитештерү төзелеше өчен барлык шартлар да тудырылган. Автомобиль һәм тимер юллар бар, электр, газ, су үткәргеч кертелгән. Алабугада инфраструктурага тотышу бушлай. Чагыштыра карасак, күпләрлектән мәгәр гигаваттын тоташтыру Мәскәүдә 30 миллионга якын тора. Татарстанда 6 миллион, Алабугада тоташтыру бушлай. Аренда бәясе һәм җир участокларын түләп алу хакы Алабугада шулай ук символик рәвештә. Төзелеш вакытында инвестор җирнең 1 гектарынан 30 мең сум түләп аренда ала, завод төзелеп беткәч, аның 1 гектар җирне 100 мең сум бәясенә сатып алырга мөмкинлеге булачак. Шулай ук Алабуга махсус икътисади зонасында теге яки бу сәбәпләр аркасында үзенең шәхси бинасы төзергә әзер булмаган компаниялар өчен әзер җитештерү мәйданнарын арендалауга мөмкинлеге бар. Бу безнең модуль Ивандагы Синергия индустриаль паркы. Ул 20 модульдан тора һәм аның гомуми мәйданы 25 мең квадрат метр тәшкил итә. Әлеге сайтта Синергияның бер модулы эштә яктан тәкъдим ителгән. Алабуга махсус икътисади зонасында барлык таможня эшләрен башкару өчен шартлар тудырылган. Әлеге шарт импортерлар һәм экспортерлар өчен бик мөһим. Безнең бу бинада урнашкан таможня посты Россиядә иң яхшы постларның берсе булып санала. Әлеге бәя федераль таможня хезмәте тарафыннан бирелде. Алабуга җайланма барып җитү мөмкинлеге бар. Һәр көнне махсус икътисади зонасыннан 25 минут ераклыкта урнашкан Бекишево аэропортыннан Мәскәүгә һәм кирегә 6 рейс башкарыла, эш вакыты исә нибары сәгать ярым тәшкил итә. Алабуга махсус икътисади зонасы инвесторларның күрше шәһәрләргә Яршалы, Алабуга, Түбән Каманың хезмәт ресурсларына керү мөмкинлеге бар. Мәскәү исә Петербург белән чагыштырганда уртача хезмәт хакы югары түгел һәм бу инвесторлар өчен өстенлек булып тора. Ел саен Кама кластерының уку йорттары безнең махсус икътисади зонасы резиденттары ихтыяҗлары өчен 800-гә якын белгеч әзерләнгән. Алабуга махсус икътисади зонасының уңышлы урнашуы Россиянең һәм чит илләрдән яхшы сату базарын гарантияли.
Әлі дейінгіз транспорт жерлеріне, екілерінен темір ел қан, елға транспорт алша, жеткер болып қолға. Алабы қонасыз, Исады Зонысы қалқара, алылы рейтингларда көзетілі. Financial Times, Түркен мәшіреті қар ел көзетіліп, баратылған тең бе ұшымасыз, Исады Зонылары арасында үшінші тапқыр, әлі резинклар арасында алабығынан Ауропада яқшы, Исады Зонысы еттіп бекіледі. Әлі есіғында, сіз бүгінгі күнді финансус Исады Зоны резинкларының бұрнашуы көр аласыз, барлығы территорияда егілмейкі ішлер келіші залығы бұрнашқан. Алабығы мақсус Исады Зонысы резинклар арасында әйтәл барушы дүния күлін брендлар бар. Біздің ең зор резинкларының бірсі бұл Ford Solus компаниясы тұра, Алабығы зауында Ford Kuga, Transit, Explorer машиналары һәм жеңіл машиналар үшін еркіншілік жетіштірілді. Француз компания Air Liquide техникалар жетіштіру үлкесінде дүниеде лидер болып тұр. Алабығы зауында олар шыннан да ісі қауына машақшылы. Қауына олар һәм оны тәшкил етуші қазаға біледі, һәм азот, һәм кислородқа. Бұл энергияны көп сыйырышы жетіштіру болып саналады. Шуңа көрі компания үшін шілттерге тұтышу ұшылай болуы бек мүхімді. Бүтін дүния дүкілі болған жылы түткәрде тұрған материалдар жетіштіруші компания Rockwell алабуға ташқы мамық жетіштіру бойынша өзінің заводын төзілді. Прайзнайбер Татнефт компаниясы, Татарстанның Татнефт әм Прайзнайбер Германия компаниясының ұртақ ұйшмасы. Алабуғағы ұйшма бұялала сүз шығарады. Полиматис Нижнекамск нефтехимнің өзіндік ұйышмасы. Ол тұқылмаған сөз һәм оның негізінде жетіштірілген продукция шығарады. Мәселен, медицина халықтары һәм баш киімдері. Германияның Сали компаниясы Лабуэда тәпекшелікнің қолдықларын шығарту бойынша завод түзеді. Мүріз һәм тияқтықлардан ақыршите сүйетімі һәм қайман майы келіп шығады. Алабығының тірі инвесторларының бірсі болып Түркиядағы. Бүгін оның 6 заводы бар. Олардың ең зорысы Кастамонды компаниясы ұйышмасы. Әлігі зор ағаш ішкәрту комбинаты, индивидуал панельдер һәм иленлерді жетіштіреді. Кастамонды компания кіріп түрік холдингіне көрші Хаят Кимия заводы Алабығыда Папия һәм Эмилия брендтары астында бәдірек қағаздары шығарады. Тракиорус Зауды Шишиджан Трюк Холдинг һәм Сен-Габен француз компаниясының ұртақ ұйышмасы. Әлігі зауытта пиялар жетіштіріле, мәселен, Мәскеу Сити биналы шу пиялар пен шыңген. Шишиджан Холдинг Алабығыда болған тағы бір зауыды бар. Automotive Glass Alliance деп аталы. Әлігі зауыт Ресейнің жетіштіруші шет ел автомобильдері үшін пиялар шығарады. Углеродлы жетсілдер болуышы Росатомның заводынан құраған Алабығы жетсілдер заводы Алабығының жоғары технология ұйымшыларының бірсі болып тұра. Бүгінгі күнде мақсус Исады Зонысында Росатомның екінші заводы проект аштырыла. Әлігі завод ұйымшылар үшін шимал жетіштірешек, Дебек Алабығыға стратегик шималын локалдаштыру үлеші өсе бар. Ресейден белгілі болған Интерскол электроқұралылар жетіштіруші компаниясы өзінің барлық продукциясының дейлік біздің мақсус Исады Зонысында шығарады. Ирма Германия компаниясының зауыты Газпром ихтияжылары үшін тұрба моторосын шығарады. Армстронг Америка компаниясы Алабығы мақсус Исады Зонысында Ресейдегі өзінің бірінші түшен панелдерін жетіштіру зауыты түзеді. Әлігі панелдерде біз хастаханаларда Екі офистарды құраламыз. Біздің тағын бір түрік президенті өз ұшқырмыз компаниясы, ол Ford Solus компаниялары үшін тәңі үтіше болып тұра. Алар машиналарға көзі детәлдерін мұқырмейді. Бүгінгізінде аның янында тағын бір жетіштіру күзегі түзеді. Әлігі залып мәхәлі үшін құрыш шпартат әзірлеші. Бар күнде аталық Тамылған Трием компаниясы ала бүгінің өзлерінің Ресейде екінші заводын өзі орын деп сайлағанда. Бүгін алар бізді Сорба кәргіш үшін антикоррозик қоплау әзірінде. Алабығыда шығырық ұзақ түрік жетіштіру де бар. Мәселен, Белый Тәшек компаниясының заводы. Бұл Макдональдс компаниясының ешіл шәрі һәм салаттар пен түрт кәрмен үші болып тұра. Сіз Алабығының Белый Тәшек продукциясын ғоли әлі көре аласыз. Белый Тәшек яғында Хабилады Глантистик компаниясы орнашқан.
бул Макдоналдс компаниясынын логистик оператору болуп турган. Элеги склад Алабугадан 1000 км радиуста орношкан ресторандарды продукциядан тәэминдейт. Шулай ук Макдоналдстын тагы бир тәэминчиси Алабугада жашаган уктама кефирлер заводу. Бул 4 тапкырга куллана турган кайрастандар иштешет. Мына бул политикадан турган иштештирүүчү дизайн консультант компаниясы бул синергия индустриалдык парктында орношкан. Бир аптадан ашыга планаштырылган Россия компаниясынын яңа заводу болот. Алар машиналар үчүн аккумуляторлор чыгарышат. Берген Драйв технологиясы компаниясы агымдагы жылда Алабугадан балдар кылып өткөн кишилер үчүн санитар гигиена продукциясын чыгаруу боюнча уюшма түзүлдү. Бүгүнкү күндө Алабугадан 56 резидент компаниясы расмилештирилген. Резидент табыстан 111 миллиард сум инвестициялар салынган. Махсус иктисадий зонасынын өсүш стратегиясы 2025 жылга алып келет сандан 120 миллиард кадар артылган. Инвестициялардын толук көлөмү 360 миллиард сум тешкил экенин һәм завучта 16 миң кеше кызмат этүүн сөздөр турат. Презентацияны баканда алар бүгүн мөһим бир конкуренттер үстөмдүгүн айтасыз келе. Біз бек жақсы аңлаймыз, инвесторлардың бизнес үшін оңайлы шарттар болдырып қана тұрғыл. Оңайлы жасау шарттары болдырып және тіктерге керек. Шоның үшін махсус иктисадий зонадан ерак тұрғыл Алабугада шаһар аймағында халықара мектеп һәм коттедж поселогы өткізілді. Халықара мектепте оқыту шетел стандарттары бойынша инглиз тілінде алып барылған. Мәктәп янәшесінде 40 минуттан тұрған ауылдар ішіндегі коттедж поселогы орналасқан. Алар резидент компаниясының топ менеджерлеріне арендаға берілген. Татарстанда ірі бизнес үшін ғана түгел, шулай ұқ кеше һәм орта шәкәрлікке де шартқа тұрып алған. Оңайлы шәкәрлік климаты дәүләт жетекшілігі жағынан ярдәм ету, біз сізді бұлардан барлық білімді пайдаланарға һәм өзіңіздің проекттарыңызбен бізді муниципаль рәхмәрабызда біздің республикада әмәлді ашыруға шақырамыз. Шуның белән қысқаша презентация тәкірләнде, алар бүгін сізге шартып қаламыз, оңышлар сізге.